Отандық бизнесті өркендетпей, елде тұрақты өсімге қол жеткізе алмаймыз. Бүгін Ақордада өткен ұлттық инвесторлар кеңесінде мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осылай мәлімдеді. Ұлттық бизнес қауымының тұңғыш кеңесі еліміздегі шағын және орта кәсіпкерлікті дамытудың жан-жақты жолдарын қарастырды. Президент кәсіпкерлердің алдына ұлттық бизнеске тиімді жол ашудың 10 қадамын атады. Ақордадан Жігер Сәрсенов әңгімелейді. Бұл ұлттық инвесторлар кеңесінің алғашқы отырысы. Шетел инвесторлар сияқты отандық экономикадан ең алдымен ойып орын алатында төл инвесторларымыз. Олай болса, шағын және орта бизнесті ширату ұлттық экономиканың олар басындағы ұстынға айналуы тиіс. Стратегия развития до 2050 года и вхождение 30 развитых стран мира вопрос развития бизнеса стоит вопросом номер один, можно сказать. Крупные производства, к которым мы привыкли в советское время, где работает 30-40 тысяч человек, неповоротливый механизм такой, знаете. А сейчас речь идет именно о малом-среднем бизнесе. Президентке отандық бизнесті өркендету жолында атқарылған іс-шаралар жан-жақты баяндалды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Абылай Мырзахметовтың айтуынша, халықты жаппай кәсіпкерлікке машықтандыру, балаларды мектептен кәсіп жүргізуге тәрбиелеу және әсіресе ауыл адамдарын алыс-беріс өнеріне араластыру жолында табанды жұмыс жүргізіліп жатыр. Жаңа өзіңіз айтқандай, үйде тігін тігуге болады. Мен Маңғыстауда болдым, шешесі мен қыз екеуі жарты күн тігеді. Бізде той көп дейді, мына өзіміздің қазақтың керекті жа тойға сәукеле неге соны үлгере алмай отырмыз дейді. Турциядан кішкене машина алып келген, срок өтіп кеткен, сол 1000-2000 долларға соның арқасымен өзін біраз күнін көріп жатқан азаматтар бар. Сондай-сондай жұмысты біз кеңейтіп алға қоямыз деп отырмыз. Қазақтар ол не ол? Бизнес па дейді ғой, адам сияқты емес. Киім тігу деген не? Барлығы содан басталады. Киім тігу, етік тігу, шапан тігу, ол бизнес. Бізге үлкен нәрсе керек, месторождение керек, мына жақтан керек, мына жақтан. Анкараның түбінде, қаланың шетінде толып жатқан секция мынандай-мынандай кішкентай үйлер жасап қойған. Как гаражи, огромный, длинный, километровый. Әрбір секциясында бір адам жұмыс істейді. Біреу мынандай болт жасап отыр, біреу балға жасап отыр, біреу шеге жасап отыр. Әр жерде екі-үш адамнан. Өзінің жаңағы сатып алатын адамдар бар, алып кететіні бар. Сондықтан сізді сендіретін, Рустам Ильич, мына ұлттық палата бүгін өзі тұсаукесер болып отыр, 4-5 ай болды құрылғанына, бірақ өзің жауапкершілігін біліп отыр, осыны отырған барлық азаматтарда. Бәріміз бір кісідей болып, өзіңіздің саясатыңызға, қазір дүниеде де әртүрлі жағдайлар болып жатыр, құбылып жатыр, осының бәрін сезе отырып, сіздің төріңізге шоғырланып, мемлекетіміздің болашағын істейтін кез келді, соған сіз сендерге рұқсат етіңіз. Елімізде еңбекке жарамды 2,5 миллион халық шағын және орта кәсіптен нәсіп тауып жүр. Президент олардың қатарын одан әрмен арттыруға қажетті бірқатар тетіктерді атады. Мемлекет бизнеске тексеріс жүргізуге уақытша тыйым салды. Ұлттық қордан бөлінген 1 триллион теңгенің 100 миллиарды кәсіпкерлікке, 250 миллиарды несиелеуге бағытталмақ. Барлық жағдай жасалып отыр. Солай ғой. Мемлекет тарапынан қаржы бөлініп жатыр. Тексерудің мәселелерін төмендетіп жатырмыз. Енді халыққа қызмет істеңіздер. Бизнестен түсетін мемлекеттің қоржынына қаржы көбейу керек жыл сайын. Алдыменен санын көбейту керек. Көп халық істейтін болсын жұмысты сол жерде. Өзін өзі асырайтын болсын. То есть давайте заразим все наше общество, что они должны заниматься бизнесом. Президент 1 маусымға дейін ұлттық банкке үкіметпен бірлесіп капиталға рақымшылық жасау туралы заң жобасын әзірлеуді тапсырды. Бұған қоса бизнестің жекешелендірудің екінші толқынына тиімді араласа білу жайын атады. Маман даярлауға мықтап мән беріп, дуалды оқыту жүйесін қатар алып жүруді қаперге салды. Әлі күнге дейін 3 миллиард доллардың азық-түлік өнімін сырттан әкелеміз. Ендеше оны да ауылды өндірудің қолымыздан келетінін мысал етті. Бүгін жұмыс істеймін деген адамға жұмыс бар. Жұмыс істегісі келмейтін адамдарға жұмыс жоқ. Солай ма жоқ па? Енді не істеу керек? Ауылда отырсаң, анау микрокредит алда, сиыр сатып аласың ба, тауық сатып аласың, жер айдайсың ба, өзіңді өзің асыра. Қаражат беріп отыр. Ол жерде істегің келмей ме, қолыңнан келмей ме? Сені қолыңнан алып, мемлекеттің ақшасымен алып кеп, қалаға оқытып, қолыңа мамандық беріп, мә жұмысқа орналастыр деді. Сол кезде тұратын үйді де береді. Енді одан артық не істеу керек? Кәсіпкерлердің біздің өзіміздің арада да жиналған көп мәселе бар, соның бәрін біз сол бағдарламаға қосамыз дейді. Ең бастысы
шағын орта, тамақ саласы, ауыл шаруашылық мәселесі, міне осы саларға көңіл бөлінеді көп. Уақыт көрсетеді, енді біз көп создырмаспыз, өйткені тапсырма нақты берілді. Для нас возможности для развития, для занятия бизнеса сегодня очень широкие. Қазіргі таңда кәсіпкерлікті дамытуға жан-жақты жағдай жасалып отыр. Алайда бизнес үкімет жасап жатқан қадамдарға ілесе алмай келеді. Сондықтан президент алаңдаушылық білдіруде. Себебі елбасы қойып отырған міндеттерді бизнес қауымдастық орындай алмай отыр. Бұл орайда бүгінгі жиын шағын және орта бизнестің өркендеуіне серпін береді деген ойдамын. Бизнес тексеру мораториялары және мынау рұқсаттамаларын жеңілдетулері бұл бизнестің серпініске жалғары басуына үлкен серпіліс береді деген үміттемізді. Үкіметпен бірге бірлесе отырған жұмыс ең бастысы осы кәсіпкерлердің жағдайын жақсартуға қойылғанымыз ең алғашқы мақсат сол ғой. Сондықтан қазір болып отырған өзгерістер жаңа серпіліс беретініне біз тағы да кәміл сенеміз. Қорыта айтқанда елбасы отандық бизнестің бар мүддесін ұлттық кәсіпкерлер палатасы барынша қорғай білу қажеттігін жеткізді. 2016 жылға дейін бизнесті жүргізу рейтингісі бойынша 30 елдің қатарына кіруді тапсырды. Со мной вы идете с первых дней нашей независимости. Многих из вас я лично знаю, знаю вашу историю роста. Мы мечтали создать рыночную экономику. Мы мечтали поднять бизнес. Сегодня мы уже вас называем казахстанскими инвесторами, а не просто бизнесменами. Значит, мы вот дошли до этого, слава Богу, и мы этому радуемся. Я просто чувствую, что сейчас настала пора, что мы сделаем рывок в этом деле. Для этого должно работать палата, для этого вместе с палатой должно работать правительство. Жігер Сәрсенов, Мұхтар Ыбырайым, Серік Қоңырбай, Жәнібек Дәулетбек. Президент телерадио кешенінің көмегімен.